Туылғалы бері дене қызуы түспейді. 2 жасар Дінмұхаммед үшін 38 градус қалыпты температура болса, кейде 41-ге дейін көтеріледі екен. Анасы бүлдіршінді емдеуге апармаған жері жоқ. Еліміздегі ауруханалардан бөлек қайырымдылық қорының көмегімен Үндістандағы дәрігерлерге де апарып көрсеткен. Дәстүрлі медицина шипасын таппаған соң молдаларға да барып оқытыпты. Жағыз басты ана Айнұр Жазиеваның күні-түні көретіні осы. 2 жасар ұлының ауруы туғаннан кейін араға 2 апта салып пайда болған. Дене қызуы 38 бен 39-ды көрсетіп, содан түспей қойыпты. Келіншек жүктілікпен босану кезінде өзінде құрсағындағы сәбидің де денсаулығына қатысты ешқандай кінәрат болмаған деп отыр. Қан қысымының кесірінен сәбиін кесір тілігі арқылы дүниеге әкелген. Балада ол кезде температура мүлдем болмады. Бізді 9 суткада роддомнан шығарды, тоже біз 5 температура шықтық роддомнан. Үйге келдік, сол кезде температура пайда болды да, сол моменттен бастап қалып қалды. И содан көтеріле берді. Ай сайын показатиді, ана градусы көтеріле берді. 41-ге дейін барып былтыр жаңағы. Біз сознание, біз реанимацияға түстік. 2 жылдан бері әйелдің шырылдап бармаған жері баспаған тауы жоқ. Жетісу облысындағы аудандық ауруханадан бастап, қаладағы клиникаларға да жүгініпті. Ақыр соңында емші, балгер, молдалардан да көмек сұраған. Қайырымдылық қоры арқылы Үндістанға да ем іздеп барыпты. Бірақ ешқайсысынан қайыр болмады дейді анасы. Ешқандай диагноз жоқ. Не үшін температура жетеді, құр предположениялар басынан болуы мүмкін, жүрегінен болуы мүмкін, бауырынан болуы мүмкін. Пискаға шындықты шынайы жазбайды. Врачтар өйткені оларда өз репутацияларын, өздерін артын ойлайтын болу керек. Выпискадағы жазған жазбаларменен баланың состоянием мүлдем 2 бөлек. Коронавирус төбесін шығарған. Платно қарайтын жаңағы ауруханаларда қарап көрсе. Өйткені бізге квотада бөлінбейді екен. 2 жасар Дінмұхаммед бүгінге дейін 28 рет ауруханаға жатқан. Ең қиыны дәрігерлер балақайға түрлі диагноз қойып, соңында қатерлі гипертензия деген тоқтамға келген. Яғни ол қан қысымының жылдам жоғарылауымен, қан айналымының патологияларымен байланысты көрінеді. Бірақ анасы бұл болжаммен ғана айтылған диагноздар дейді. Мықты білікті дәрігерлер менің баламды өздерінің бақылауына алып қараса екен. Мама дейді шапқылап жүрген балам бір күні вообще суық түсіп. Сосын дәрігерлер біз енді бәрін жасадық, қолымызда не келгенін деп айтып. Сондай жаман последствиядан қорқамын, кейде суық түсіп жатып қалады. Тіл жоқ, айта алмайды ғой. Айтса ғой шіркін, мен білетін едім да. Мибуфенмен ғана отырмыз ғой. Жылайды, мен даже видео бәрін түсіріп алған бар. Түнімен ұйықтамаймыз біз. Сарқан орталық аудандық ауруханасының дәрігерлері баланың бір басында бірнеше диагнозы барын растап отыр. Сондықтан да бүлдіршін мүгедек ретінде бақылауда тұрады дейді. Яғни тұрақты қызба, нейроинфекция, қайталама иммундық тапшылығы, ми және сөйлеу дамуының кешігуі сынды дерттерді тізіп берді. Туғаннан бастап ол баланың денсаулығында проблема болды. Өйткені ол балаға тыныс алу жеткіліксіз болды. 20-ші күннен бастап балада дене қызуы көтерілді. Ол кезде бала 22-ші жылы 8-ші маусымда бала бөліміне нәрестенің сарғаю диагнозымен жатты. Ол баланың генетикалық анализін Москваға, Питрға жібергеніміз өте қымбат генетикалық зерттеуге. Оның нәтижесі таза болып келді. Алматыға, Астанаға емделуге, тексерілуге жіберді. Аудандық дәрігерлер баланы алдағы уақытта Астанадағы жекеменшік медорталықтың мамандарына көрсетуді жоспарлап отыр. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы жағдайды үнемі бақылауда ұстап отырғанын, бүлдіршіннің сауығып кетуі үшін барлық медициналық көмекті көрсететінін мәлімдеді. Жалғыз басты ананың да бар арманы ұлының құлан таза айығып қатарластарына ілесіп кетуін көру. Сондықтан баласын Кореяда емдетіп көру үшін қайырымды жандардан көмек сұрайды. Егер қол үшін созамын десеңіз, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыз. Әсемлесбек, Алмас Нұрдос, Сергей Ковтун, КТК, Алматы.